Zombie apocalypse. Барлықтарыңа сәлем, сендермен бірге мен Нұртілеу Шоу. Так, мен сағындыңдар ма? Қарап көрсеңдер, менің каналымда бір ай бойы видео шықпады. Бір ай мен қайда болдым, неғып видео салмадым деген сұрақтар шығуы мүмкін. Қазір жауап беретін боламын. Бүгін біз 12x1 материал режимде ойнап жатырмық. Қазір мен iCustom дейтін аккаунтпен жүрмін. Оған баяғыда уже разбан алып қойғанмын, просто видео шықпады. Сосын, короче, сондай, мен бір ай жоқ болған себебім, мен басында конкурстың жауабын шығардым. Қазір мына лаймовыйды өлтіріп тастайық. Былай стенка қойып қоямыз да, қазір бүйтіп ұрып жібер. Ей, ей, ё-моё, мынау екі рет ұрып жіберген емес, мен тигізе алмай тұрмын читте. Чит болған бан деп жазамыз. Так, енді мен көп уақыт болмағаным, мен лагерде болдым, иә, 20 күндік лагерде болдым. Оның алдыңғы апталарында дайындалдым. Видео түсіруге уақыт болмады, сабақ болды. Мысалы, азында сабақ қарсақ, түсте сабақтың бір нәрсесін, короче, сондайға барып жүрдім. Міне тағы фиолетовый кроватын сындырдық. Так, блоктармен топовый меч алып алдық. Топовый меч откидыванияға керек болады. Так, мен скиллымды келген кезде жоғалтып алдым. Вообще жүру біртүрлі болып кетті ғой Майнкрафтта. Просто нуб болып кеттім. Бір-екі күн ойнадым да, скиллымды қайтарып алдым. Енді қазір видео түсіріп отырмын сендерге. Мен iCustom көрсеңдер, ол мен, бірақ коин сұрасаңдар, өкінішке орай коин бере алмаймын. Менде өзіме коин керек. Мен коин таратып тастаған болатынмын, яғни разбан алу үшін. Көп бір аккаунт саттым. Аккаунт сатқан соң, ол аккаунт дамымаған соң, оған бір коин қосып жіберіп, короче, кейбір подписчиктерге де бердім. Өздерің арасында бөліп, мынау не болып кетті? Короче, маған звондап қалды қазір. Арасында біліп отқан шығар, көбісі, даже ең көп елу мың да беріп жіберген болатын, сұраса беріп едім. Короче, мына жақта артқа қарай тып жасады да, бір бәле болып кетті. Ананы ұрып ұшырып жіберген кезде. Так, енді мынау шығып туман деймін. Ой, тып жасады дейміз. Короче, оны өлтіріп тастадық. Бізде сары қалды, сарыға барамыз қазір. Так, солай мен көп уақыт жоқ болдым. Енді сендерге видео түсіретін боламын. Не видео түсіретінін комментарияға жазып кетіңіздер. Мысалы, бір ютуберден бір бәле көріп қалсаңдар, соны менен де көргілерің келсе, или вообще сол видеоны көргіңіз келіп жүрсе, маған жазыңыз. Барынша тырысамын енді. Маған жазыңыз деген комментария жазыңыз, басқа не енді. Короче, сондай, мен автомосттарды алып алдым. Қазір оранжевыйға барамыз. Мына жақта әлі баг кетпепті ғой, осы баг кете ма деп ойлағам. Короче, ана автомосттың багы ғой, блоктар көрінбей кететін. Ана жақта сарының командасында сары бар екен, барып сарыны өлтір. Сары читер ұшып жүр. Читер, чита, чита. Она блокты да бұзады. Қашты мен онда аулақ. Просто топ. Короче, мен кроваттан секіріп бара жатыр едім, аяғым сүрініп қалды. Анау кроваттың бір жастығында тесік бар екен, аяғым кіріп кетті. Короче, сондай болып құлап қалдым ана шетте. Аяғым шалынып кетті. Қайтадан біз тірілдіп, қазір сарыны уже сындырып тастады. Біз 5 кроват сындырыппыз, қазір лаймды сындыру керек, сол кезде 6 кроват болады. 6 кроват уже нормально деп ойлаймын. Скиллым уже басында мен келдім, бір күннің ішінде көтердім десем болады. Так, кешіріңіз. Бір күн дей ма, уақыт болды. Короче, сондай уақытта көтердім осы скиллымды. 2 күн ба, короче, сондай уақыт. Қатты көп емес. Мына лукпен атып жібереміз, лаймовый базасынан кетсін. Так, кетіп бара жатыр, біз тез-тез барып кроватын сындырып тастаймыз қазір. Сол кезде бізде 6 кроват болады. Так, сындырып тастадық. Міне бізде 6 кроват болды. Бір ойыннан 6 кроват сындырдық. Міне жақындатып көрсетіп отырмын. Очки киіп алыңдар, көрмей жатсыңдар. Короче, сондай. Міне біз победа алдық. Анау сары читер еді, мен лукпен бір рет атып едім, өліп қалды. Енді қазір біз тағы мен келесі катқа түсіремін енді. Короче, кеттік келесі катқа. Йоу. Ал міне біз төрт икс төрт қандай материал ма, классик, классик режиміне кірдік, иә, есіме түспей қалды. Короче, біздің қандай мынау бірінші блок алып қойды. Центрге барамыз, центрге бірінші барып біз золото аламыз. Я недерін білмей қалдым ғой аны. Короче, солай лагерде болдым. Ол лагердің аты Балдәурен Шымкент, яғни Шымкентте болатын Балдәурен республикалық оқу сауықтыру орталығы. Иә, короче, сол жақта түрлі оқиғалар болды. Егер сол оқиғаларды да айтып бер десеңіз, Айтып бере аламын, яғни өмірлік оқиға деп. Ол үшін осы видеоның астына көптеген комментарий мен просмотр жинау керек, себебі бізде актив түсіп кеткен болу керек, сол активті көтеріп алу керек. Көтермесек, видеоны ешкім қарамайды, ешкім қарамастан менде желание болмайды, иә, солай түсіндірейін, желание болмайды да, сонымен, иә, мотивация болмай, мен видео түсіргім келмей қалады. Так, енді мынадан екі золото сұрап алайық, былай көрсетеміз, бере ме екен. Қазір мынау екі золотоны алып қойған, лукқа төрт золото керек, по идее, уже есімнен де шығып бара жатыр. Короче, мынау бермеймін деп жатыр, өзіме де керек. Қазір 1:21 секундында бізде золото шығатын болады. Қазір 7-8 секунд қалды. Төрт, үш, екі, бір, давай, қазір шығады. Опа, шықты. Мына жақтан мында қырық команда сары ма отырып келе жатыр екен, барып астын бұзып тастайық киркамен. Е, қашып кетті, сындыра алмай қалдық. Короче, қазір, о, болды, астын бұздым. Енді ол закопанный адам еді қазір базасында, онда қазір закопанный жоқ, мен кроватьын сындырып кетемін. Так, мына жақтарды бұзып, бұзып тастайық, сол кезде маған келе алмайды. Ойбай, мынау не дейді? Ой, бір удардан ақ ұшып кетті ғой, тегі соншама секіріп келе жатыр. Екіншісі уже қорқып қалды. Так, біз эндернекпен барып соға береміз қазір, өйткені обычно бұл 13, ол тез бітіп қалуы мүмкін, сосын құлап кетіп. Короче, мынау бір екеуі как не дерін білмей қаламыз, тілім байланып қалып жатыр. Короче, мыналарда, сарыларда былай ұрып, мынаны өлтіре саламыз. Екінші уровень екен ғой, байғұстар, екі ақ адаммен жүр. Так, өлтіріп тастаймыз. Мен қазір, айтпақшы, Литл Шон дейтін иллюминатормен жүрмін. Менде осы екі аккаунт та бар, екеуімен де жүремін. Так, не үшін секіріп жатыр, тұра бермеді ма? Енді не істейсің, мә саған, болды, өлді. Так, бізде төрт золото бар еді ғой, иә, төрт золотоға біз лук алып аламыз, төрт алтын, соған лук пен садақ, ай, лук пен садақ екеуі бір емес па? Садақ пен оқ аламыз, иә. Бізде оқ бесконечный, яғни бітпейді, так что бір оқтың өзі жетеді. Тағы блоктар аламыз да, атакаға кеттік. Зат, инвентарымды реттеп алайын, заттарын. Айтпақшы, соңғы кездері мен Skywars ойнап жүрмін, скайварсер болып, иә. Скайварсты айкустоммен ойнаймын, сол жақта 100 победадан да асып кеткен, бір 112 сондай бір бәле, әлі одан да көбейіп кетеді видео шыққанша. Короче, Скайварстан да көрсеңіздер, ол мен, просто мені аккаунт айкустомнан тағы бір адам ойнайды. Мен скиннан жүрсе ғана ол мен, ал мен скинмен жүрмеген көрсеңіз, ол басқа адам. Так, былай артымызды сындырып бардық. Қазір тиммейттер кровать подсосать етіп кетпес үшін. Қазір у них лук дейді, онда мынаны атамыз былай. У них лук деген соң, қазір мынандай короче, артымда не істеп алдым, қоршап алдым. И у тебя деп анау құлап кеткен емес. Короче, қазір барамыз да, мыналарды сындырамыз. Мен қазір осы видеоға озвучка жасап отырмын, қазір видео бітетінін білемін. Так что сендермен болған мен, Нұртілеу Шоу. Комментарияға жазыңыздар, сағындыңыздар ма, кім сағынды, жазып кетіңіздер бәрін, комментарияны міндетті түрде оқитын боламын. Келесі видео бүгін, ертең или дәл қазір ма, короче, шығып қалуы мүмкін. Келесі видео негізі дайын, просто монтаждау керек, ерініп тұрмын. Короче, сондай, сендермен болған Нұртілеу Шоу, бәріңе давайте. Мен де сендерді сағындым, давайте.